Сәлеметсіздер ме, 7-сінің оқушылары. Каналыма қош келдіңіздер. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода 4-90-дағы 1-ші жиынтық бағалау тапсырмасы. Бұл бізде ескі формат бойынша. Бөлім Америка Құрама Штаттарының күшеюі бөлім бойынша жиынтық бағалау. Тақырыбы ақшта құлдық қалай жойылды. Неліктен ақш өз әскери кемелерін Жапонияға жіберді. Оқу мақсаты түрлі мемлекеттердің өнеркәсіптік даму сатысына өту, процестің ерекшеліктерін анықтау, миссионерліктің міндеттерін анықтау, бағалау критерий мемлекеттердің өнеркәсіптік даму сатысының ерекшеліктерін ажырататын бастар, миссионерлердің міндеттерін көрсететін бастар. Ойлаудағыларын дейін қолдану орындалу уақыты 20 минут. Тұрмамда тоқталайық. Әлемді өркениет, өнеркәсіп өндірісіндегі ақштың үлесін анықтаңыз. Ақшта азаматтық соғыс жылдарының бастапқы кезеңдегі өнеркәсіп өнім 4-ші орынға шықты. 1860 жылы ақш өнеркәсіп өндірісінің жедел дамуын немен түсіндіресіз? Жалпы ақшта азамат соғысы бұл оңтүстік және солтүстіктегі соғыс болып саналады. Себебі солтүстікте өнеркәсіп орны жақсы дамыса, ал оңтүстікте құл үйренушілік қалыптасты аграрлық өнеркәсіп. 1861-65 жылдары ақштың солтүстігіндегі құлдыққа қарсы болса, Америка Құрама Штаттары құл үйренуші емес 20 штат және де солтүстіктің шекарасы құл үйренуші 4 штат және оңтүстіктегі құл үйренуші Америка конфедеративтік штаттар 11 штаттың конференция арасындағы болған соғыс. Соғыс жалпы 19-шы ғасырдың 1-ші жартысындағы ақш территориясында бір-біріне ұқсамайтын екі экономикалық аудан қалыптасты. Ол аграрлы оңтүстік пен өнеркәсіптік солтүстік кезеңінде қалыптасқан экономикадағы әлеуметтік құрылымдағы дәстүр мен саяси құндылықтардың айырмашылықтары американдық секционализм ретінде белгілі болған. Тапсырмамызға тоқталайық. Жалпы ақш 4-ші өнім кезеңге шыққанда бұл оңтүстіктегі жерлер мен ауыл шаруашылық жерлерінен айырылып және де соғыс басталды. Екіншіден, мақтаға деген мол сұраныс, бос жатқан жерлердің көптігі, қолайлы табиғи жағдай аз шығынмен құлдарды пайдалану мүмкіншілігі. Ақштың оңтүстігінің плантациялық шаруашылығы өнімді және пайдалы кәсіпке айналдырды. 19-шы ғасырдың 1-ші жартысындағы жол көлік жүйесі жылдам дамуына мысал келтіріңіз. Ақштың тұңғыш президенті Джордж Вашингтон 1789-1797 жылдардың кезінде елдің қаржы жүйесі нығайтылып, ұлттық банк құрылды және бірыңғай ақша жүйесі енгізілді. Жол көлік торабын құрудың орасан зор маңыз болды. 19-шы ғасырдың 1-ші жартысының ширегінде құбырлар салына бастады. 30-шы жылдардың басында темір жолдар пайда болды. Ал 1860 жылдары 30626 мильге жеткен осы темір жолдың ұзындығы бойынша дүние жүзінде ақш 1-ші орынға шыққан. Ары қарай, 19-шы ғасырда ақшта жұмысшы қозғалысы батыс еуропа елдеріне қарағанда неге баяу жүрді? Ақш мемлекеті сол кезеңнің өзінде баяу даму үстінде болды. Экономикалық жағынан. Америка жұмысшыларының таптық күрестегі қашықтарын бір себебін анықтаңыз. Қаржы мәселесі қиындық туғызды. Ары қарай, екінші тапсырма, кестені толтырыңыз деген. Бізде миссионерлер дегеніміз кімдер? Діни сенімдерді насихаттау үшін діни ұйым жіберген адамдар. Дінге сенбейтіндерді немесе басқа діндердің өкілдерін қабылдауға бағытталған діни ұйымдар қызметінің бір түрі.
Миссионердің басты міндеті қандай? Миссионерлерді белгілі бір мемлекетке жіберу, миссионерлер жұмыс жасаған аумақтар, нақты белгіленген аумақтағы миссионерлердің қызмет жасауы, миссионерлерді жіберетін ұйымдар, миссионерлер өздерінің қызметтерін жүзеге асыратын орталықтар. Миссионерлердің іс-әрекетіне мысал келтіріңіз. Белгілі бір дінге тартуға, шақырумен қатар адамдар топ арасындағы белгілі бір дінді уағыздау мақсатында діни ағартушылық қызмет түрімен тікелей айналысатын діни қызметші, уағыздаушы, діни ғимарат кеңесшісі болып табылады. Берілген ақпарат бойынша айхат немесе жалған екен анықтаңыз. Азамат соғысы аяқталған соң аграрлық республикадан артта қалушы мемлекетке айналды. Бұл бізде ақиқат. Екіншіден, ағыш табиғи ресурстарымен құнарлы жерге бай болды. Бұл бізде ақиқат. Кәсіпорындарда қара нәсілдердің, үндістердің және де мексикалықтардың арзан еңбегін пайдалану үлкен табыс әкелді. Бұл бізде ақиқат болып саналады. Оқушылар, осымен біздің жиынтық бағалау тапсырмамыз аяқталды. Жиынтық бағалау тапсырмамыз. Бір пайымен бағаланады. Егер де пайдалы болса, осы видеоның достарымен, сыныптастарыңызбен бөлісіңіздер. Ендігі видеода екінші жиынтық бағалау тапсырмасы боламын. Жаңа форматтағы видео алдыңғы видеолардың арасында бар. Осымен аяқталды. Жиынтық бағалау тапсырмамыз. Сау болыңыздар.